Ирактағы зорлық, зомбылық зардабын 50 мыңнан астам бала тартып отыр. Бұл туралы ЮНИСЕФ өкілдері хабарлайды. Соның салдарынан балғындар бүгінде гуманитарлық көмек ала алмай жүр. Көбісіне тиісті екпелер жасалмаған, барлығы бірде мектепке бара алмайды. Оның үстіне кәмелетке толмағандар жиі қан төгіс куәгеріне айналып жатады. Осы ретте ЮНИСЕФ өкілдері қазір Ирак үкіметімен қатар өзге ұйымдармен бірге қызмет етіп жатыр. Олар бейкүні балаларға таза ауыз су мен азық түлік жеткізіп, медициналық көмек көрсетуге тырысып жүр. Сонымен қатар психологиялық қолдау мәселесі де басты назарға алынған.